Сіз көп нәрсе көрдіңіз. Иә. Өлімнен қорықпайсыз. Кейде тіпті өлімді армандайсыз. Солай емес пе? Солай. Мен де. Біздің көргенімізді көрген адамдар үшін бұл қалыпты жағдай. Ал бірақ мен аталарым салған мына баққа келгенде бәріміз де мына гүлдер сияқты өлетінімізді ойлаймын. Тыныс алған сайын өмірді сезінесің. Әрбір кесе шайдан өмір сезіледі. Өзің түбіне жеткен әрбір адамнан өмірді сезесің. Өмір дегеніміз осы. Тыныс алған сайын өмірді сезінесің. Өмір дегенің сол.